Саламатсыздар ма, құрметті көрерменде. 3-те 148-ші есеп, 7-ші сынып, алгебра тамыры баспасы. Y-тен x-тан k кері пропорционал функциясының графигі. Бірінші жағдайда бірінші және үшінші, екінші жағдайда екінші және төртінші координаталық шириктерде орналасқан деп алып, k-ның таңбасын анықтаңдар. Сонымен бірінші жағдайда бізде бірінші және үшінші ширикте орналасу үшін бізде y-тен x-тан кәкер пропорционалдықта қаның мәнін анықтау керек. Сонымен бізде координаталар асықты қыссақ, x, y. Бірінші ширекте x-іміз плюс, y-іміз да бізде плюс. Екінші ширекте y-іміз плюс, x-іміз минус. Үшінші ширекте екеуі де минус. Ал төртінші ширекте x-іміз плюс та, y-ымыз минус. Сонымен анықтайық, сонымен бірінші және үшінші ширекте бірінші ширек. Мынау бізде бірінші ширек, мынау екінші ширек, мынау үшінші ширек, мынау төртінші ширек. Сонымен бірінші ширекте біз x-тарын мен y-тің таңбасын анықтайық бізде. Және мынаны біз формуланы түрлендірсек, x, y тең болу керек k. Демек, x, y көбейтінісі бірінші және үшінші ширекте плюсті плюсқа көбейтсем плюс, минусті минусқа көбейтсем плюс. Демек, k-ның мәні 10 болады. Сонымен k бізде үлкен 0-ден болады. Екінші жағдайда, екінші және төртінші ширекте бізде x, y көбейтінісі екінші және төртінші ширекте минусты плюсқа көбейтсем минус, плюсті минусқа көбейтсем минус, екеуісінде де минус шығып тұр. Демек, бұл жағдайда бізде k 0-ден кіші болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.